Міне тағы да бір таң атып, берекелі күніміз де басталды. Әдеттегідей отбасыммен бірге бір дастарханда отырып таңғы ас ішу мен үшін үлкен бақыт. Түсте бұлар бәрі жұмыста, кешке дастарханның басында жолығамыз. Қанат Айбек, мынау кешегі еттен қалған сүйектер ғой, жақсылап мұжып тойып алыңдар. Сонда күні бойын жұмыста қарындарың ашпайды. Рахмет, анашым. Менің енді жұмыста қарным ашпайды. Айбек, сенің жұмысың жоқ қой? Ай, ұмытып кете беремін ше. Бір жұмысым бар адам сияқты. Білмеймін, ай сайын әйтеуір қалтамда ақша тұрады ғой. Мен ғой беріп жүрген саған. Ай, ұмытып кете беремін ше сол. Болды, шайларың ішіп болдыңдар ма? Марал, не қып сенің түрің солып кетті? Ой. Енді қазақтар бекер қыздарды гүлге теңемеген ғой. Әне біреу солып отыр. Мүмкін қарайтын адам жоқ шығар. Түй, мам, одан емес. Түнімен ұйқым келмеді, ұйықтай алмай шықтым. Онда қарайтын адам пайда болған ғой. Кофе ішіп ал. Мен сияқты сергек болып жүресің жұмыста. Қанат Айбек, мына сүйектеріңді бар ғой, дұрыстап жөндеп мұжыңдар. Сонда алатын келіншектерің сұлу болады. Иә, мама, мысалы мен кезінде сүйекті жөндеп мұжымағанмын ғой. Кешірші, әзілдеп жатырмын жаңа. Негізі мен қатты мүжіп қойыппын. Кешірші. Ақталмаш. Жеңшеміз соң қарағанда мүлдем сүйек мұжымаған сияқты ғой. Болды. Барыңдар енді. Бүгінгі күндерің сәтті өтсін. Байқап жүріңдер. Жарайды. Сендер байқап жүріңдер, білдің бе? Әкелерің не деді? Тыңдаңдар. Жүр. Шынымен сұлу бола ма? Болмаған да көреміз тағы. Осылай күнде балаларым шығарып салам. Қимай. Ұзақ көрмесем сағынам. Барым да нарым да осылар ғой. Барлығы тек осы ұл қыздарым үшін. Әрдайым бірге болуға тырысамыз. Өміріңіздің әрбір сәтін бағалаңыздар. Отбасымен бірге болыңыздар. Марал, ау. Мен осы жерде бокс істесем бе? Сен боксқа қатысам деп басың істемей қалыпты ғой. Жоқ, маған сәл жаттығып дайындалып алу керек еді. Сен спортзалға бар, дайындалса, мен жұмысқа кеттім. Сөйтесің ба? Иә. Жарайды. Ай, көмектесіңіздер! Ұры, көмектесіңіздер! Ұры, көмектесіңіздер! Сумканы бекер ұрлады. Қайдан білесің, ол кісі өзінің балаларына нан алуға бара жатқан шығар. Осы сендейлердің кесірінен біраз адам зардап шегіп жүр. Міне келіңіз апай. Ой балам, рахмет саған үлкен. Надай ұрлықшыдан қорғап қалған сен ер жүрек бала екенсің. Атаның сендей ұлмен мақтанатын шығар. Иә, үнемі мақтанып отырады. Жалпы мақтаншақтар ғой. Балам, саған қалай рахмет айтсам екен? Ой апай, аузыма рахмет дей салыңыз, соның жетіп жатыр маған. Тұра тұр сен. Міне, мынау саған. Ой жоқ апа, әуре болмаңыз. Қазіргі заманда сен сияқты көмектесетін адамдар жоқ қой. Жарайды. Ала ғой, сағын рахмет. Сол. Рахмет. Сау болыңыз. Ол кісі өзінің балаларынан нан алуға бара жатқан шығар. Неге алды? Ақшаны. Мен оны ұрлап алған жоқ. Я сұрап та алған жоқ. Түсіндің ба? Жарайды. Енді мен жібересіш? Жоқ. Жібере алмаймын. Сен бірінші менімен бірге спортзалға барасың. Менің және менің достарымның жаңадан үйренген приемдерімен танысасың. Жүр кеттік. Ұрлық түбі қорлық деген қазақ. Ұрлық істесең, екі есе қайтарасың. Ондай нәрседен аулақ болған жөн. Мен бүгін дұрыс істедім деп ойлаймын. Менің орнымда кім болса да, қолынан келгенше көмегін аямайтын еді деп сенемін. Менің ұлым Айбек. Өзіме тартқан. Алға қойған мақсатына жетпей қоймайды. Актер болып бала кезінен арман еді. Әр түрлі киноларды көріп алып, соларды қайталайды. Кино адамды мәдениеттілікке үйретеді ғой. Айбекте қазақ туындыларын көреді. Балама сенемін. Керемет актер.
әйтеуір шығады. Ал қызғыш қос, қызғыш қос, қанатым қатты мойным бос. Исатайдан айрылып, жалғыздық пен болдым дос. Ел қорғаны мен едім, мен дайрылдым елімнен. Көл қорғаны сен едің, сен дайрылдың көліңнен. Е-е. Ағай, болдым. Е. Ағай, болдым дейм. Е-е, мұнағыз. Е. Мария арман едің, чип-чип-чип. Талайдың арман едің, чип-чип-чип. Мұнағыз, аға дейм. Ағай. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың, арайлам. Арманы талайдың, бағыма балаймын, мен сен... Әй, сен не айтып жатырсың? Ағай, осы өлеңді айтып сізді қаратпасам, сіз маған қарамайтын сияқтысыз ба? Қызғыш құсың қайда кетті? Сіз телефоныңызға үңіліп отырған кезде қызғыш құс ұшып кетті. Әй, сен бүйте берсең, мен қазір сені кастингтен шығарып жіберем. Сенің жағдайың қиын болады. Мен телефоныма үңіліп кіріп отырған кезде Айбектің керемет осындай орындауын жіберіп алдым деп айта салмайсың ба? Болды, боссың. Мен боспын ба? Иә. Yeah. Ағай, сіз білесіз ба, мен осыған қанша дайындалдым? Мен шай ішкен жоқпын, тамақ ішкен жоқпын, түнмен ұйықтаған жоқпын, тек осыған дайындалдым. Сіз маған боссыз дейсіз. Ұялмайсыз ба, қалай сіз үйтіп айтып отырсыз? Менен не сонда не? Брэд Питт боламайын ба не? Болды. Мен бірақ рет айтам. Босат сахнан. Босата салам сахнаңызды. Сахна дейді ғой. Босат, босат. Мына тізімде кастингтен өткендердің аты жөндері. Негізі ағайдың істегені мәдениетсіздікке жатады. Маған атанам кішкентай кезімнен саған адам сөйлеп жатса, көзіне қарап, зейін қойып тыңда деп үйреткен. Ағай менің еңбегімді бағаламады. Мүмкін мен мына тізімде жоқ шығармын. Ағай қателігін түсінген сияқты. Мен тізімде бар екенмін. Атанам қуанатын болды. Алға қойған мақсатта ешқандай кедергіге қарамай жету керек. Енді мен Брэд Питт бола аламын. Қызым Марал қатты шаршай жұмыста. Түнімен ұйықтамаған жұмысты отырып көзін күт, ештең етпес. Мен де кезінде жұмысты ұйықтайтын кешке дейін. Кешіңіз, қарындас. Жұмыс уақытында ұйықтап жатқан жақсы екен. Қарындас, ойыңыз, мен сізге келіп тұрмын. Неде ешкім жоқ. Қандай үй? Сонда тұрады ма не? Қарындас, ойыңыз дейм. Мам, маған таңға салып келдім ба? Қандай таңғас? Сіз не деп жатырсыз? Сіз немен ойыта бересіз? Қалай ойыта берем, бұл сіздің жұмысыңыз ғой? Мен сіздің жұмысыңызды сізді ойытам ба? Сіз не деп жатырсыз? Мен үйім құжаттарын жөндеу керек. Қазір басыңызға барып арызданам. Маған бәрібір. Мен істеңе білмеймін. Құқмаған маманмын. Бұл жұмыста жай айлық үшін жүрмін. Мен сізге көмектесе алмаймын. Сізден маған көмектесе алмайсыз. Болды, ұйықтайым. Болды, мен шыдам бітті. Қазір басыңыз шақырам.
бастықты өзім ақ шақырам. Кім мен айлығымды азғып беретін? Бастық, айлығымды азғып беретін. Қарындас. Қарындас. Қайрылтан кешіріңіз. Медитация жасап отқан ғой, медитация. Мен бермеңіз. Бәсе, адамдар жұмыста ұйықтамайды ғой. Жоқ, жұмыста қалай ұйықтайсың? Ұят емес па? Мен өз жұмысымды жақсы көремін, бастығымды жақсы көремін. Қалай ұйықтай? Ұйықтамаймын жұмыста. Жай медитация жасап отқан ғой, жай. Қандай жұмыспен келіп едіңіз? Мен үй құжаттарын жөндеу керек. Аха, қазір өзіңіз құжаттарыңызды беріңіз, мен қарайын. Көп шығайын. Үй кітапшасын алып келдіңіз, е? Қазір мен сізге бір қағаз беремін. Сол қағазды алып, 13-ші кабинетке барасыз да, қолға деп, маған алып келесіз, жарай ма? Қол ғана керек па? Қол ғана керек. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Ұят болды, қалғып кетіп бірін. Негізі жұмыста ұйықтау мәдениеті сізге жатады. Мен бірақ аз ұйықтадым ғой. Келесіде не болса да ондайды қайталамау керек. Бүгін таңертең автобустан ұйықтап кетіп, аялдамамнан да өтіп кеттім. Ағай! Ағай! Жалғастыра беріңдер! Қанат, мына балағым? Бұл бала... Мен боксқа қатысып келдім аға. Иә, боксқа қатысып келдім. Жаңа сырттан ұстап алып, спорт залға алып келдім. Негізі жастайымнан спортпен айналысып, биік шыңдарға жетіп, халқымның беделді азаматы болғым келеді. Халқың сені таппай жүрген сияқты ғой. Бірақ жастайымнан шама келмей қатыса алмадым. Ақша да болмады. Бізде жаттығу жасау тегін. Қатыс спортқа. Өз мүмкіндігіңді босқа жіберме. Қанат, досыңа залды көрсет, балалармен таныстыр. Мен сені қабылдадым. Жарайды аға. Рахмет аға. Ұрлықшы сайым деп дос табағансың ма? Мен әдейі емес, бүгінгі күнгі тамағымды тауып жеу үшін істедім оның бәрін. Енді ұрлап емес қой. Мысалға мен сияқты ұрлап жатқан адамдарға көмектесіп, солай ақша тап. Бірақ бірден өз бағаңды қойып таста 5000 теңге деп. Жарайды, менің атым Қанат. Менің жиенім дұрыс деді. Дәлірек айтсақ, адамның жағдайына қарамай, оған қамқор болу, адамға көңіл бөліп, сыйластық таныту мәдениеттіліктің жоғары екенін көрсетеді, тәрбиені көрсетеді. Қанат атасына тартты. Атасы ауылда көшеде жүрген балаларға білім үйретіп, тәрбие беретін. Адамның жағдайына қарап сынау үлкен мәдениетсіздік. Біздің Қанатта ондай жоқ. Ол бәріне бірдей қарайды. Майра, жаным, мен сені бұл мейрамханаға бекер шақырғаным жоқ. Маңызды бір нәрсе айтайын деп шақырдым. Айта ғой. Қайырлы кеш, кешіріңіздер. Даяршы, бізге кедергі жасамай тұрыңызшы. Қазір өзім шақырам, сол кезде тапсырыс береміз. Бара берсеңіз болады. Майра, менің айтайын дегенім тек мен үшін ғана маңызды емес, екеуіміз үшін де маңызды нәрсе. Қалай айтсам екен? Саған не болды, айтшы енді. Мектепте бақылау жұмыс ет, алып кеттің мені. Майра, бұл бақылау диктанттан да маңызды. ЕНТ-дан да маңызды. Ой, мұғалімдерге ЕНТ-дан маңызды нәрсе жоқ. Сіздерге бір нәрсе айтсам бола ма? Жоқ, болмайды. Бірінші мен айтам, сосын сен айтасың. Менікі маңызды. Маңызды болса бағана айтып қояр едіңіз ғой? Енді сен ғой айтқызбай жатқан. Бара берші, өзім шақырам. Айдос, бұл шенді айтшы тез. Қарының ашып кетті. Жарайды, айтам. Майра, менің компанияның филиалдары енді басқа шет елдерде де болатын болды. Ура! Ура! Енді тамақ жей берейікші, а? Сен қуанышты емессің бәне? Қуаныштымын әрине, бірақ бұл жаңалықты үйде де айтуға болушы еді. Жұмысымнан қалдырып. Жарайды енді. Тапсырыс берейікші маған, сол маңыздырақ. Официант! Бізге меню тапсырыс берейін деп едік. Өкінішке орай біздің мейрамхана бүгін істемейді.
Енді мен осыны айтайын деп сізге қайта-қайта келгенім сол ғой бағанадан бері. Бәсе? Ешкім жоқ. Кешіріңіз, менің күйеуімнің маған айтар маңызды жаңалығы болды. Өте маңызды. Жарайды. Сау болыңыз. Сау бол. Жүр енді үйге. Үйдегі мейрамхана күні-түні істейді. Ебандар, бүгінгі күндерін қалай өтті? Менікі тамаша өтті. Кастингке бардым. Е? Айтпақшы занан, Брэд Питт деген танисыз ба? Қандай ит? Ит емес дейм, Брэд Питт, Питт. А, жоқ, танымайды кім. А, оны біздің ауылда бір көк ит бар ет, солма дегенім ғой. Ой, қойыншы әкесі де. Ал мен жұмыс қатырдым. Оқты. Ұрлықшылармен күресу деген ойымға. Оо, жарайсың қанат. Қанат, сен байқап жүрш. Е, болды бол. Мам, қайда қанаттан байқасын да? Ол бізде боксшы ғой. Қызым өзінің жағдайын қалай? Ой, әке, бүгінгі күн түс сияқты өтті. Ештеңе есімде жоқ. Ой, жаным. Майра, айдос, сендер мейрамханаға кетіп едіңдер ғой. Мама, мейрамханада адам көп екен. А оның үстіне мүлдем орын жоқ. Онда келіп отыр. Онда тамақтарын ішіндеп келді. Кеніше нам аласыңыз? Ана жақта ыстық сорпа бар. Байраш, құйып әкеді ғой. Иә, қасы. Орын жоқ па? Жоқ. Ағамда ақша жоқ па? Ақша өзің жоқ. Ағам жомарт адам ғой негізінде. Шынымен де орын болған жоқ. Одан соң сіздерсіз бәрібір бізге ас батпайды екен. Біздің отбасындағы адамдар әр түрлі болғанымен тәрбие мен сыйластықтың арқасында бір-бірімізді түсініп қолдап тұрамыз. Қиыншылық келсе бірге күресеміз, қуаныш келсе бірге қуанамыз. Сіздердің отбасыларыңызда да тек қуаныш болсын. Бізбен бірге болыңыз, мәдениетті болыңыз.